Бәріңізге ассаламу алейкум. Сіздермен керек арнасы. Теріңізді жасартатын 5 тағамды білесіз бе? Видео басталмай тұрып, осы видеоға лайк басып, өз пікіріңізді қалдыра кетіңіз. Кім де болса, сымбатты қалпын сақтап, жастық келбетін жоғалтпауға тырысатыны анық. Бірақ ол үшін теріге дұрыс күтім жасай білу керек. Күтім дегеніңіз крем жағу, маска жасаудан ғана тұрмайды. Теріге нәр беретін тағам тұтыну арқылы тәуір нәтижеге жетуге болады. Мысалы, терінің жастығын сақтауға жеткілікті 5 өнім бар. Олар жастықты ұзартуға және оны әдемі етуге, сау етуге көмектеседі. Бірінші, зәйтүн майы. Оның құрамында Е витамині және көп мөлшерде май қышқылдары бар. Олар теріні қалпына келтіреді, қабыршақтануды және құрғауды болдырмайды. Екінші, брокколи. Ондағы теріге пайдалы көптеген витаминдер мен минералдар теріні қалпына келтіруге және сау реңді сақтауға көмектеседі. Жаңа піскен және буға пісірілген түрлері ең пайдалы. Үшінші, қызылша. Оның шырыны теріні тазартуға көмектеседі. Эпидермиске қажетті А және Е витаминдері, магний, кальций, натрий және калий көп мөлшерде болады. Авокадо. Оның құрамында Е витамині және тері мен шашты азықтандыру үшін қажет антиоксиданттар көп деп жазады. Сондай-ақ тері жасушаларын қалпына келтіру арқылы жастықты ұзартуға көмектесетін фолий қышқылы бар. 5-ші, ақсерке. Бұл балықта кездесетін май қышқылдары теріні ылғалдандырады. Осылайша табиғи қорғаныс функциялары сақталады. Ол қолжетімді емес, бірақ кейде сатып алуға болады. Бұл тағамдарды күніне кем дегенде бір рет жүйелі түрде жеп отырыңыз. Оған қоса дұрыс тамақтану және белсенді өмір салты туралы кеңестерді де назардан тыс қалдырмаңыз. Денсаулығыңыз мықты болып, әрдайым сау жүріңіз.